24 кезет арнасында кезекте жаңалықтар, біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Қазақстандық алтын дала табиғатты қорғау бастамасы әлемдік экологиялық байқауда 15 финалистің қатарынан табылды. Бұл туралы Уильям Ханзада хабарлады. Ұлыбританияның болашақ тақ мұрагері елде флора мен фаунаны қорғау және қалпына келтіру бағытында жасалып жатқан жобаға жоғары баға берді. Тұманды Альбиондағы әріптесіміз жалғастырады. Алтындала 2005 жылы ақбөкендердің жойылып кетуіне жол бермеу мақсатында құрылған. Қажырлы еңбектің нәтижесінде киіктер популяциясы бұрын соңды болмаған 2 миллион 800 мың басқа жетті. Алтындала серіктестерімен бірлесіп, ақбөкендерден бөлек дала бүркіті, құлан және Пржевальский жылқысының тұқымын қайта қалпына келтіру жолында жұмыс істеді. Earth Shot Prize сыйлығын Ұлыбритания ханзадасы Уильям және әйгілі тележүргізуші әрі натуралист Дэвид Аттенборо тағайындаған. Мақсаты жаһандық экология проблемаларды шешуге атсалсу. Байқаудың 15 финалисі бұрын соңды болмаған, инновацияға толы тиімді шешімдер ұсынды. Ұсыныс иелері ғаламшарды жақсы жағына қарай өзгертуге ниеттілер. Араларында табиғатты қорғауға және қалпына келтіруге атсалысқан алтын дала бастамасы да бар. Алтын дала жобасы Қазақстанның биоалуан түрлігін сақтау қауымдастығы, Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігі және бірқатар халықаралық ұйымдармен бірлесіп жүзеге асырылып келеді. Очень отрадно, что усилия казахстанских... Қазақстандық қоғамдық және мемлекеттік ұйымдардың еңбегі әлемдік деңгейде бағаланып жатқаны қуантады. Бұл қолдау болашақта көкжиегімізді кеңейтіп, жаңа білім мен тәжірибеге жол ашып, табиғаттың, климаттың және адамдардың игілігі үшін септігін тигізеді деп үміттенеміз. Финалға қатысушы 15 адамның бесеуі үздіктердің үздігі деп танылады. Әрқайсысы 1 миллион фунт стерлинг көлемінде сыйақы алады. Қазақстандық бастама Ұлыбритания, Эквадор және Перу жобаларымен бәсекеге түспек. Марапаттау рәсімі былтыр Сингапурде ұйымдастырылса, биыл 6 қарашада оңтүстік Африкада өтеді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы 24 кезет арнасы үшін.